саламатсыздар ма біліп жүремге жазылып осы видеоға лайк басуды сұраймын менингит ми мен жұлын қабықшасының қабынуы клиникалық практикада менингит деген термин әдетте жұмсақ ми қабықшасының қабынуын білдіреді менингит дербес ауру ретінде немесе басқа процестің асқынуы ретінде пайда болады менингит әсіресе емдеуді кеш бастаған кезде мынандай қауіптер асқынулар туындауы мүмкін саңырау болып қалу қояншық гидрофицалия және балалардың ақыл ойының дамымай қалуы менингит қызба лоқсып құсу ұйқышылдық бас ауру бөртпе жарыққа сезгіштік сананың төмендеуі менингитті қалай тануға болады бастың маңдайы тұсында ауруы дене қызуының 37 жетіден қырық градусқа дейінгі көтерілуі алақан мен табанда желшеш тегідей бөртпе жеңілдік әкелмейтін құсу мына симптомдарды алдын алу мына симптомтар кезінде тамақтың қызаруы дене қызуының көтерілуі бастың ауруы әлсіздік қаланың инфекциялық стационарының қабылдау бөлімшесіне немесе ең жақын емдеу мекемесіне жүгіну керек екінші көпшілік арасында болуды шектеу яғни көпшілік жүретін жерде болмау мәдени топтасқан шараларда бассейндерде ойын алаңдарында сауда ойын сауық орталықтарында спорттық секцияларына және тағы басқа жерлерде жүрмеген абзал біліп жүргенге жазылыңыз иә осы видео лайк басыңыз видеоның астында подписаться деген бар соны басып қоюды сұраймын